Ассаламу алейкум, құрметті көрермен, эфирде басты тақырып, және оның жүргізушісі Ерболат Мұхамеджан. Сонымен оңтүстік Кореяның президенті Мун Чжэ Ин, Америка Құрама Штатының президенті Дональд Трампты, яғни Нобель сыйлығын алуға лайықты деп жатса, бұрынғы Нобель сыйлығының, енді бұрынғы емес, Нобель сыйлығының иегері Барак Обама, керісінше, Дональд Трампты кінәліп жатыр. Неге дейсіздер ғой? Себебі түсінікті, Америка Құрама Штаты Иран ядролық келісімнен шықты. Бұған оның алдындағы экс-президент Барак Обама сондай бір еңбекпен, яғни сондай бір күшпен өте қиын жағдайда бірнеше келісімдердің негізінде, бірнеше кездесулердің негізінде, яғни осындай нәтижеге қол жеткізген болатын. Бірақ бір сәтте көптеген қарсылықтарға қарамастан, әлемдік үлкен алпауыт мемлекеттердің қарсылығына қарамастан, сондай, білмеймін, тырнақшадағы мықты президент дейміз ба, енді әртүрлі пікірлер қалыптасып жатыр бұған қатысты. Яғни келісімшартты Дональд Трамп бұзды. АқШ, Иран ядролық келісімнен шықты. Дәл осы тақырыпты талқылау үшін бүгін студияда қонақта әлемдік экономика және саясат институтының бас сарапшысы Жұмабек Сарабек, және бізбен тікелей байланыста Алматыдан саясаттанушы Бабамұрат Дәурен мырза. Дәурен мырза, естіп отырсыз ғой? Дәурен мырза. Иә, естіп отырмын. Керемет, керемет. Онда бастайық қысқасы. Не мәселе, неге бұлай болды аяқ астынан? Өзі қалай бағалайсыздар енді бұл ситуацияны? Өйткені бір жағынан Солтүстік Кореяны бітімге келтіріп, оны азат етпекші, екінші жағынан қайтадан Иранға тиіс жатыр. Шынымен де бұл Иранның ядролық бағдарламасы бойынша халықаралық келісім, бұл 10 жылға ұласқан еңбектің бір жемісі еді. Және бұл келісім жақсы жұмыс деп келе жатыр еді. Халықаралық бақылаушылардың, МАГАТЭ ұйымының бақылаушыларының айтуынша, еуропалықтардың да айтуынша, Иран бұл келісімді өз тарапынан толықтай орындап отырды. Дегенмен де Дональд Трамп бұл келісімнің нашар келісімнің екендігін президент болмай тұрып сайлау алды бағдарламасының бір басты бір пункттерінің бірі ретінде айтқан болатын. Және бүгінде ол өзінің сайлаушыларына берген уәдесін орындап отыр, яғни бұл келісімнен шығып отыр, және сол арқылы ол Иранмен келісімді жаңадан қайтадан жасау керек, және ол келісімде Иранның тек қана ядролық қару емес, сонымен бірге Иранның зымырандық жүйесін дамыту бойынша аймақтағы геосаяси мүдделері туралы, жалпы Ирандағы адам құқықтары мәселесі, яғни бұл өте ауқымды мәселелерді жаңа келісімде қарастыру керек, және сол жаңа келісім құрған жағдайда ғана Америка келіссөздерге қайтадан қосылатындығы туралы мәлімдеп отыр. Және бұл шынын айту керек, бүгінгі таңда таяу шығыста, жалпы әлемдік экономикада үлкен бір белгісіздік факторы болып отыр. Себебі өзіміз байқап отырық, нарықтардың реакциясы мұнайдың бағасының күрт өсуіне алып келді. Соңғы 3,5 жылда мұнай бағасы рекордтық деңгейге жетіп, 78 бренд мұнайы 78 долларға жетті бағасы. Сондықтан бір жағынан бұл белгілі бір позитивті жаңалық болуы мүмкін, дегенмен де таяу шығыс аймағындағы үлкен бір геосаяси ойынның басталғандығына хабар береді. Таяу шығыста қайтан мәселе басталды деген сөз. Дәурен мырза, пікіріңіз? Иә, менің негізгі пікірім Трамптың әкімшілігінің осы шешімін негізінен таяу шығыстағы ақштың ең басты әріптестері Сауд Арабиясы мен Израильдің тұрғысынан қарау керек деп ойлаймын. Сауд Арабиядағы жағдай соңғы кезде тұрақты емес, бәріміз білеміз. Және Сауд Арабиясы осы қалыптасқан жағдайда өзінің негізгі бәсекелесі де, ең негізгі қарсыласы ретінде тек Иранды көреді. Дәл сол сияқты соңғы уақытта, соңғы мына бір-екі күннің ішінде Иран мен Израильдің арасындағы да текетірестің бір келесі фазаға, келесі бір кезеңге өткендігін көріп отырмыз. Сондықтан менің ойымша Трамптың осы шешімі тікелей ақштың таяу шығыстағы
өзінің әріптестеріне қатысты, олардың жағдайына қатысты қабылданған деп өзім ойлаймын. Және осы пікірді екінші жағынан дәлелдеп тұрған, мынау ақыштың Еуропадағы әріптестері, әсіресе мынау ақыштың Еуропадағы әріптестері Трамптың осы шешімін қолдап отырған жоқ. Бұл бір қызық жағдай. Енді әркезде әдетте мынау Еуроодақ ақыштың қандай да бір сыртқы саясаттағы ірі-ірі әлемдік деңгейдегі шешімдерімен келіспеген жағдайда бір пауза алып отыратын. Біз бұл мәселені қарайық, қадағалайық, ойланайық, ақылдасайық, кеңесейік, содан кейін барып шешім шығарамыз деп. Ал енді мынау кешегі Ирандағы жағдайға қатысты, жаңағы келісімшарттан Трамптың бас тартуына қатысты Еуроодақтың сыртқы істер министрі Федерике Могерини бірден кесіп айтты. Бізде бұл өкініштен басқа ешқандай эмоция тудырмайды деп мәлімдеді. Сондықтан бұның өзі ақыштың дәл осы қабылданған шешімі негізінен таяу шығыстағы ақыштың достас мемлекеттеріне қатысты болған болса керек деп ойлаймын. Түсінікті. Жақсы, біз бірден келейік мына мәселеге. Енді Иранның өзі былай айтқан кезде бұны қатты қаламады басынан бастап, себебі біраз уақыт бұрын Иран президенті Хасан Рухани бірнеше күн бұрын ақш 2015 жылғы ядролық келісімнен шықса опық жейді деді. Енді қандай опық жейді әлі түсініксіз. Қандай енді қазір қандай проблемалар күтілуде былай айтқан кезде, қандай бір рисктер бар алдыда, қалай ойлайсыздар? Ең алдымен бұл ретте мен Иранның айналасындағы жағдайға тоқталып кететін едім. Себебі Иранға қарсы іс-қимылдар басталу ықтималдылығы соңғы жылдары жиі айтылып келеді. Және Иран мен Израиль арасындағы қарулы қақтығыстар жандануы мүмкін, әрине ол қаншалықты мүмкін екендігін зерттеу керек, бірақ ең ірі геосаяси қауіп қатерді мен осы Иранға қатысты әскери іс-қимылдармен байланыстырар едім. Одан бөлек, мысалға, бұл Сириядағы жағдайды ары қарай қиындатуға әкелуі мүмкін, себебі мысалға соңғы уақыттағы Израильдің Иранға қарсы саясатының ерекше белсенді бола түсуі, себебі ол Иранның Сириядағы өзінің күштерін өсірумен байланысты. Себебі Иран Сирия аймағында әскери базалар құра бастады. Және Израиль өз кезегінде осы Сириядағы Иранның про-ирандық күштердің көбеюінен және одан бөлек Сирия арқылы Ливандағы Хезболлах қозғалысына осы Иранның көрсетпен көмегінің артуына байланысты Израиль Иранға қатысты саясатын күшейтті. Яғни ол болашақта Иранның аймақтағы рөлінің күшеуіне қарсы шығып отыр. Осы мақсатта да Сауд Арабиясында осы жалпы Иранның аймақтағы рөлінің күшеуінен қауіптен отыр. Сондықтан осы Иранға қатысты Трамптың іс-қимылын тек бүгінде Израиль мен Сауд Арабиясы ғана қолдап отыр, шын айту керек. Сондықтан бұл Сириядағы жағдайдың шиеленісіне әрі қарай әкелуі мүмкін. Одан бөлек, әрине, мысалға ирандық тарап өзінің яғни ядролық бағдарламаны әрі қарай дамытуға құқылы екендігін Ирандағы консервативті күштер жариялап отыр. Яғни бұл Хасан Рухани үшін ішкі саясатта қандай бір қиындықтарға әкелуі мүмкін, себебі ол мысалға ішкі саясатта осы ядролық келісімді бір ең басты жеңіс ретінде көрсеткен болатын. Сол арқылы ол президент сайлауларында жеңді. Ал бүгінде мысалға Иранның ішіндегі консерваторлар, бір қатты саясатты жүргізудің жақтаушылар, ол мысалға президентке қарсы козы ретінде пайдаланып, яғни ол руханидің позицияларын әлсіреуіне әкеліп соқтыруы мүмкін. Сондықтан бұл геосаяси қауіп қатерлер. Экономика саласында жаңа айтып кеткенде, бұл нарықтағы, мұнай нарығындағы волатильдіктің жоғарылы өсуіне әкеліп келеді, яғни бағалар секіруі мүмкін. Енді осы жерде қазір мұнай нарығына қатысты келеміз. Саясаттанушы сарапшы Расул Жұмалының пікірін алған еді, қазір біліп алсақ.
Иранның жалғыз делік одақтасы Ресейдің Путиннің үндемей қалуы, оның өзінде кеше 9 мамыр бойында Мәскеудегі парадта екеуінің жақын отырып, көп уақыт кейбір нәрселерді талқылағаны меніңше бекер емес. Белгілі бір дәрежеде Ресей мен Иранның арасындағы байланыстар бәлкім нашарлауын алып келер. Тіпті Иранның осы аймақтағы Ресейдің одақтасы болудан қалуы да әбден ықтимал. Не тастыр? Не тастыз? Дәурен мырза, естіңіз ғой? Я мен естім, Расул Мырзамен осы жерде келісуге болады. Себебі жаңа Трамптың кешегі мәлімдемесіне қатысты біз Ресейдің әлі бір жақты, немесе бір толыққанды жауабын көрген жоқпыз. Бұның өзі шынайы достық, әріптестік, қарым-қатынасқа бір қаяу түсіргендей секілді, бір көлеңке түсіргендей секілді. Сондықтан бұның ары қарай енді Ресей мен Иранның қарым-қатынасын ары қарай бағып қарау керек. Және де бұл жерде тағы бір нәрсені айта кету керек. Соңғы кезде, мына соңғы жартыжылдықта әлемдік саясат өте қатты өзгеруде. Бұл жаңағы Солтүстік Кореяның жандай соңғы қадамдарында осы тізбекке қою керек. Және де бір нәрсені ескере кету керек. Ресейдің мынау сыртқы саясаттағы, әсіресе таяу шығыстағы елдерге қатысты саясаты барлық кезде жанды бір жақты болған емес. Біз білеміз, Иракқа қатысты да оны білеміз. Енді қазір Иранға қатысты да Ресейдің сыртқы саясаты мың құбылған. Сондықтан алдағы уақытта да мысалға енді Ресей мен Иранның арасындағы дәл бүгінгі жандай енді бір күннің, екі күннің ішінде ештеңе өзгеріп кете қоймаған шығар, бірақ дегенмен Ресейдің дәл осы қазіргі сәтте үнсіздік жандай үнсіз қалуы бұл бір бәрібір сұрақтарды туындатады. Және де тағы да бір мәселені айта кету керек, кез келген саясаттың да соғыстың да артында үлкен экономика тұрғанын бәріміз білеміз. Жандай Иранға егер де жаңадан санкциялар салынатын болса, мұнайдың бағасының күрт өсетіні тағы белгілі. Дәл бүгін мұнайдың бағасының өскендігін көріп тұрмыз. Ал енді Ресейдің ішіндегі әлеуметтік жағдайын нашарлап, жалпы экономикасын құлдырап бара жатқан тағы белгілі. Сондықтан аз уақытқа болса да мұнайдың бағасының өсуі, оның жалпы өсу трендінің жандай қалыптасуының өзі жандай Ресейге үлкен үміт сыйлайды. Сондықтан бұл да бір жандай Ресейдің жандай үнсіз қалуының бір себептері болуы әбден мүмкін. Келісесіз ба? Мен бұл мәселеде келіспеймін, айтылған пікірлермен. Себебі Ресей мұнай бағасын көтеру үшін Иранға қатысты жағдайда үнсіз қалып отыр деп айтуға болмайды. Себебі Ресейдің сыртқы істер министрлігі бұл Американың қадамын сынаған болатын, және бұл қандай да бір позитивті нәтижеге әкелмейді деген нақты пікірін айтқан болатын. Сондықтан Ресей бұл жерде үнсіз қалып отырған жоқ. Және Ресей, мысалға, Ресей мен Қытай бірігіп мәлімдеме жасады, бұл келісімді барынша сақтап қалу керек деген, бұл біріншіден. Екіншіден, ол Ресей осы Иранға қатысты шешімге байланысты үнсіз қалып отыр, және сол арқылы өзінің бір ішкі экономикалық мәселелерін шешуді көздеп отыр, яғни мұнай бағасының өсуінің арқасында. Ол меніңше тым қарапайым жорамал, себебі кезінде мұнайдың бағасы құлдырап бара жатқан кезде Ресей дегенмен де келісімге жасасуға бір үлес қосқан мемлекеттердің бірі болды. Яғни бұл жерде Ресей үшін қысқа мерзімді экономикалық пайдадан гөрі ұзақ мерзімді геосаяси мақсаттар мен тапсырмалар Ресейдің алдында тұр. Яғни ол таяу шығыстағы, меніңше керісінше, осы ақштың бұл қадамы таяу шығыстағы Ресей мен Иранның арасындағы стратегиялық әріптестікті тек қана бекітетін болады. Себебі бүгінде Ресей де Иран да осында санкциялық қысымның астында қалып отыр, және бұл аймақтағы Ресей мен Ирандық байланыстардың күшеюіне әкеледі. Және бұл жерде ең ірі факторлардың бірі, бұл санкцияларға Иран қалай жауап береді. Себебі Америка өзінің қадамын жасады, және бүгінде бақылап қарау керек. Себебі бұл келісім толықтай жоққа шықты деп айтуға болмайды. Себебі Америка шықты, бірақ
Европалық мемлекеттер Қытай, Ресей, әлгіде осы келісімнің арғары жалғасқандығын қалап отыр. Сондықтан егер бұл келісімнің, яғни Америкасыз келісім арғары жартылай болса да арғары жұмысын жалғастырса, менше ол Иран үшін, Иранның мүдделеріне жауап берді. Себебі доллардағы сауда операциялары санкцияға түскенімен евро арқылы сауда жасауға болады. Яғни бұл жерде және еуропалық мемлекеттер америкалық санкциялар қосылады ма, қосылмайды ма, бұл да ірі сұрақ. Сондықтан бұл жерде осындай маңызды факторлар бар, соларды бақылау арқылы біз әрға жағдайдың қалай дамитынын көруімізге болады. А енді қараңыздар, Дәурен мырза, мысал, Жұмабек мырза, белгілі бір тұрғыда өшірде қазір тақырыпты өзгертсеңіздер болады, біз қазір Қазақстанға әсерін әлі кеңін жоқпыз. Қараңыздар, мынадай бір мәселеді, Америка құрама штаты бұл қазіргі әлемде болып жатқан геосиясы жағдайларда ірі негізгі ойыншы екенін көрсетіп отыр. Ол Америка құрама штаты мысалға мына Қытаймен арадағы сауда соғысын байқасақ та, сосын Еуроодақ екеуінің арасындағы протекционистік, көрінбейтін протекционистік саясатты байқасаңыздар да, оңтүстік солтүстік Кореяның арасы, Ресей санкциясының жағдай, енді мысалға мына Иран, Сирия, қысқасы сауда негізгі ойыншы әлемдегі. Жаңа Жұмабек мырза, сіз айтып отырсыз, мысалы белгілі бір тұрғыда бұл мысалы Сауд Арабиясына әсер етті, ол түсінікті. Қазір Сауд Арабиясы Америка құрама штатын қолдайтын бірден көрсетті былай айтқан кезде, өйткені ертең бізде өзіміздің ядролық қаруымызды жасап шығарамыз деген пікірлерін анық байқауға болады. Мысалы енді сұрақ былай туындайды, жаңа айтып отырсыз, Еуроодақ ертең оны қолдай ма қолдамай ма, ол екінші сұрақ деп. Мысалға Ұлыбритания көп жағдайда мына Ресейге жасалған санкциялар негізінде қолдаған байқадық, дұрыс па? Францияның болсын мысалға, тіпті Германия жалпы ақштың саясатын қолдап келе жатыр көп жағдайда. Қандай бір нақты бір негізге сүйенесіздер, бір ертең қолдамайды Америка құрама штатын Еуроодақ, яғни Еуроодақ емес, тек Ұлыбританияны жеке алайық, жекеле алған кезде ертең қолдамайды деп, егер осы санкцияда қолдайтын болса, сәйкесінше біз мұнайдың бағасын өсетінін көріп отырмыз. Қандай бір негізге сүйеніп айтасыздар, ол қолдау қолдамау екі түрлі жағдайда? Мысалға осы Трамп осы келісімнің жариялау алдында Америкаға еуропалық лидерлердің барлығы барып Трамппен жеке сөйлесті. Макрон да бар, Меркель де бар, барынша келісімді сақтап қалайық деген. Одан бөлек Макрон өзі бір формула ұсынды, яғни келісімді барынша сақтап қаламыз, ал Трамп көтеріп отырған қиын мәселелерді біз бір қосымша келісім жасасу арқылы басқаша шешейік, басқа алаңда шешейік деп. Бірақ дегенмен де Трамп оларды тыңдамады, және бұл жалпы соңғы уақыттағы Еуропа мен Америка арасындағы бір кикілжіңдердің өсуін байқатады. Себебі бұл тек қана Иран мәселесінде емес, жалпы ақштың сыртқы экономикалық саясаты, Қытайға байланысты, Ресейге байланысты қадамдары еуропалық континентте уақыт өте келе барынша аз бір қолдау тауып отыр. Және бұл соңғы уақытта көрініп отырған бір нақты тренд. Және осы Иран кейсі осы америкалық еуропалық қарым-қатынастардағы бір ажырасуды бір күшейткен сияқты. Түсінікті. Дәурен мырза, не айтасыз? Дәурен мырза, енді шынымен мынау қысқа мерзімді бір тактикалық тұрғыдан алған кезде Еуроодақтың ақш мен бір келіспеушілік танытқан шынымен байқауға болады. Мен жаңа басында айтып кеттім Магеринидің мәлімдемесіне қатысты, бірақ жалпы алған кезде Еуроодақ соңғы 25 жылда әсіресе мынау ксро құлағаннан кейін сыртқы саясатта ешқашан тәуелсіз жаңа НАТО-дан тыс тәуелсіз сыртқы саясат әлемдік деңгейде ойыншы болған емес. Әрқашан жандай ақштың қосалқы жандай құрамдас әскері ретінде немесе қосалқы құрамдас бір кіші партнер ретінде рөл ойнаған болатын. Ешқашан соңғы мынау ксро құлағалы бері жандай Еуроодақ сыртқы саясатта ақштың бір басым шешіміне үзілді кесілді қарсы болып өзімен өз жеке ақшпен текетіреске келген емес. Және дәл қазір мына Иранға қатысты немесе таяу шығысқа қатысты Еуроодақтың сыртқы саясаттағы қадамдары өзгеріп кетеді дегенге ешқандай негіз жоқ. Бірақ тактикалық тұрғыдан
Біз кеше көріп отырмыз, Магеринедің жағдай, Еуроодақтың бірден жағдай, үзілді-кесілді жағдай Ақштың, Трамптың, яғни бас тартуы бізде өкініш тудырады деген мәлімдемесін бәріміз көрдік. Бұл да бірақ бір қысқа мерзімді бір саяси ойынның бір ұшы болуы әбден мүмкін. Сондықтан бұл жерде менің ойымша жандай дәл осы Иранға қатысты Ақш пен Еуроодақ өздерінің әсіресе өзіңіз айтып отырған Ұлыбританияның сыртқы саясаты өзгеріп кетеді, немесе екеуінің арасына Иранға бола Ұлыбритания, Еуроодақ және Ақш бұлардың арасында бір қаяу түседі дегенге өз басым келісе қоймаймын. Не айтасыз, Еуроодақ Еуроодақтың ішінде Германия деген үлкен ойыншы бар, бәріміз білеміз. Түсінікті. Бұл жерде Еуропалық одақ 90 жылдардан бері үзілді кесілді тек қана Ақштың шешімдерін қолдап бір қандай да бір тәуелсіз саясат жүргізбеді деп айта алмаймын, себебі 2003 жылы Иракқа қатысты операцияны Германия мен Франция қолдамаған болды, қолдамады, тікелей қолдамады және Ресеймен бірігіп осындай өзінің негативті пікірін білдірген болады. Бүгінде де осы 2003 жылдан бергі еуропалық америкалық қарым-қатынастарға бір қақтығыстың бір жаңа яғни дағдарысқа әкеліп соқтыруы мүмкін деп ойлаймын, себебі еуропалық одақ үшін Иран ол өзінің бір энергетикалық қауіпсіздігін қамтамасыз етудің бір маңызды факторы, себебі Иран ресейге балама бір энергия көздерінің энергия қуатын тасымалдай алады, яғни сата алады. Сондықтан бұл жерде еуропалық одақ жаңағы ренжіп қоя салады деп айтуға болмайды. Түсінікті. Дәурен мырза, енді қараңыздар, Қазақстанға әсеріне келейік, мысалға Жұмабек мырза, қараңыздар, мысалы дәл осы жерде мынадай бір сұрақ туындайды. Санкцияның Қазақстанға әсері, біз осы жерде бұны айтпай кетпеске болмайды, себебі дәл қазір мына өз чартты қарайтын болсақ, бренд маркалы мұнай бағасы міне дәл қазіргі бағасы шамамен $78 жетпей тұр, $77.50. Енді ең максимум бағасы бүгінгі күн бойынша $77.90-ке дейін жетіп шығады, 88 цент. Қараңыздар, енді баға шарықтап келе жатыр, тоқтамай өсіп келе жатыр. Қалай мәлімдеме жасады, Дональд Трамп бірден баға өсе бастады. Бұл ешқандай ОПЕК-тің келісім шартынсыз, ОПЕК былай қараған кезде үнсіз қалды деуге болады. Бұл жерде маңызды болмай қалды ОПЕК-тің мәселесі. Енді менде сұрақ. Біз белгілі бір тұрғыда немесе ұтылуымыз керек, немесе ұтылуымыз керек. Дұрыс па осы ситуацияда? Осы тұрғыда қарайық, экономикалық тұрғыда не айтасыздар? Экономикалық тұрғыда қысқа мерзімде, меніңше бұл жағдай мұнайдың бағасының өсуіне әкеледі. Оны байқап отырмыз. Негізі Дональд Трамп оны қаламаған еді ғой басында. Жалпы мұнайдың бағасының өсуін керісінше ол мұнайды көбірек шығарып, өзінде ғана сланстық мұнайлар шығарып, мұнайдың бағасын құлатқысы келген болатын, ОПЕК-тің жүйесін бұзғысы келген болатын. Бірақ осы жерде логикалық тұрғыда қарсылық келіп тұрды бір-біріне. Меніңше бұл жерде Трамп үшін Иран мәселесінің маңыздылығы жоғары мұнайдың. Және қысқа мерзімде осы мұнай бағасының өсуі нарық үшін, яғни мұнай экспорттаушы елдер үшін бір позитивті жаңалық болуы мүмкін, бірақ ұзақ мерзімде жаңа айтып кеткендей бұл таяу шығыстағы геосаяси қауіп-қатерлердің өсуіне әкеледі. Және мен бұл жерден бір үлкен бір позитив көріп отырған жоқпын, себебі жағдай тез арада өзгеріп кетуі мүмкін және бұл өз кезегінде Сириядағы жағдайға кері әсерін тигізуі мүмкін. Мысалға таяу шығыстағы басқа да, мысалға Йеменде хусит мәселесі осы Иранның ашуын ұшықтырса, онда хусит мәселесі де ұшуы мүмкін. Сондықтан экономикалық тұрғыда қысқа мерзімде плюстар бар, бірақ геосаясат тұрғысында ұзақ мерзімде. Түсінікті. Дәурен мырза, не айтасыз бұған қатысты? Қазақстанға белгілі бір тұрғыда қаншалықты, яғни қысқа мерзімді плюстар, ұзақ мерзімді плюстар? Менің айтатын мұнайдың бағасы ешқашан экономикаға. Айта беріңіз. Мынау менің айтатыным, мұнайдың бағасы ешқашан демек, бірақ мұнайдың бағасы әр қашан экономикадан бұрын саяси жағдайға тәуелді болған. Себебі мұнайдың өзіндік шығару құны кейбір елдерде, мына таяу шығыстағы елдерде $3-10 болатын болса, кейбір елдерде $20-25. Ал енді оның үстіндегі оның құнының барлығы негізінен жаңағы саясатқа байланысты болатын. Сондықтан бүгінгі таңда мұнайдың бағасының $80 тақалуы бұл Қазақстан үшін өте жақсы жағдай.
Енді қуанарлық жағдай деп айтуға болады. Қазақстанның экономикасының мұнайға қаншалықты тәуелді екенін бәрлігіміз білеміз. Сондықтан осы 80 доллар деген баға тіптен жарты жыл тұрса да, бір жыл тұрса да, бұл Қазақстан үшін былайша айтқанда үлкен олжа. Себебі біздің экономикамыз әзірге өкінішке қарай мұнайға әжептәуір тәуелді. Сондықтан ол мұнайдың бағасы жанды әлемдік саясатқа, әлемдік саясаттағы ойыншылардың іс-қимылдарына қатысты ол 40 долларға дейін төмендеп кетуі мүмкін. Ал енді бүгінгі таңда міне 80 долларға дейін шарықтап кетті. Өкінішке қарай Қазақстан бұл жерде ойыншы емес, біз тек қана бақылаушымыз және бұның нәтижесін немесе салдарын тұтынушы ғана мемлекетпіз. Сондықтан осы тұрғыдан алған кезде мынау таяу шығыстағы қазіргі әлемдік алпауыттардың өзара текестірестерінің Қазақстанға тікелей экономикалық. Түсінікті, Дәурен мырза. Көп рахмет. Жаңа бір мәселені айтып кеттіңіз. Бізге үлкен олша деп былай айтқан кезде біреуге мал қайғы, біреуге жан қайғы болып тұр ғой. Шынын айту керек. Өйткені Қазақстан үшін қаншалықты керемет жағдай болатын болса да, бұл және осылай мұнаймен күн көретін мемлекеттер үшін жақсы болса да, Иран, Тегеран, таяу шығыс елдері үшін бұл ситуация өте ауыр жағдайларды бастауы мүмкін. Әлде біз геосаясиде үлкен-үлкен өзгерістерді күтеміз деген ойдан, бұл тақырыпты әлде талқылаймыз деген ойдан. Көп рахмет сіздерге. Ойлаймыз енді мұнайдың бағасына қазір баға бермей қойық, себебі минут сайын, сағат сайын қазір өсуде, центтік көрсеткішпен ертеңге дейін тіпті 80 доллардан асуы мүмкін. Ол үшін әрине Қазақстанның үкіметі, әсіресе мына бюджетті қалыптастырып отырған мекемелер қуануы мүмкін, бірақ мен ойлаймын, бұл яғни бұл бізге негізі жақсы емес деп мұнайдың бағасын өскені. Бұл жерде стратегиялық ойлауды дамыту керек және ең бастысы тыныштық болсын. Тыныштық болсын. Керемет. Көп рахмет сіздерге. Ертеңге дейін сәттілік, бізбен бірге болсын.